Ертең күллі мұсылман жұрты үшін қасиетті саналатын құрбан айт мерекесі. Бұл күні барлық өкпе-реніш кешіріліп, жұртшылық бір-бірімен мерекесін құттықтайды. Облыстағы мешіттерде таңғы сағат 6-да айт намазы оқылады. Қалалық орталық мешітте де ертемен киіз үй тігіліп, мерекелік шаралар өтеді. Бүлдіршіндер үшін де алаңға батут құрылып, ұлттық ойындар ұйымдастырылады. Ал құрбандық шалушылар айт намазынан кейін мал сойып, мұқтаж жандарға таратады. Оның өзіндік ережесі бар. Жарамды малдар бар, жарамсыз малдар бар. Жалпы құрбандыққа түйе, сиыр, қой, ешкі. Осы төрт түлік малдан шалынады. Түйенің жасы 5-ке толған болуы шарт, сиырдың жасы 2 жасқа толған болуы шарт, қойдың және ешкінікі 1 жасқа толу керек. Бірақ қой, егер де 6 ай болса да тоқтылар болатын мысалға, 7 айлық мысалға, бірақ өзінің анасы мен денесі тең, семіз, ірі болатын болса, ол да құрбандыққа жарайды. Жарамайтындар, егер өте арық болса мал, тісі түсіп қалған болса, желі түсіп қалған болса, мүйізінің жарысының көп жоқ болса мысалға, құлағының жартысы оның көп жоқ болатын болса, көзі соқыр болатын болса мысалға, яғни бұл жүрдегі мәселе не? Бұл құрбандық Алла үшін шалынатын нәрсе. Сондықтан ең мықтысын, ең семізін, айыбы жоқ, кемістігі жоқ малдар шалуымыз керек. Жаңа айттым, түсіндірдім, қой мен ешкі бір адам шалады, бірақ қара мал ше, түйе және сиыр малдарын 7 адамға дейін бірігіп шала алады.